сәлеметсіздер ме оқушылар бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан оқушылар бүгінгі сабақта сіз тірек сөздер жетекші сұрақтар мәтін тақырыбы арқылы негізгі ойды анықтайсыз оқушылар бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздерімен таныс болайық жаңа сөздер дымқыл сулы ылғалды тұман жер бетіндегі су бұ, бұлыңғыр ауа ертеден ежелден бұрыннан оқушылар сабағымыздың жаңа сөздерін есте сақтаңыздар ал енді тапсырма орындауға кірісейік тапсырма сурет бойынша мәтін құрастырыңыз оқушылар суретке назар аударыңыздар мәтін құрастырыңыздар сіздерге уақыт беріледі тапсырманы орындап болсаңыздар жауабын тексеріп көрейік күз келді күн суыта бастады аспанды бұлт қаптады жиі жиі жаңбыр жауады жапырақтар сарғайып жерге түсіп жатыр олардың түстері әртүрлі сары қызыл жасыл олар жерге жайылған кілемге ұқсайды құстар топ топ болып жылы жаққа ұшты адамдар да жылы киіне бастады адамдардың күзгі еңбектері де ерекше егін даласында қайнаған қызу еңбек жарайсыздар оқушылар сіздердің жауаптарыңыз біз ұсынған нұсқамен сәйкес келді деген ойдамын ал енді сабағымызды жалғастырайық Өленді мәнерлеп оқыңыз тірек сөздерді теріп жазыңыз өлеңдегі негізгі ой не туралы сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан күз болып дымқыл тұман жерді басқан білмеймін тойғаныма, ма жыл ма жылқы бие қашқан тай жарысқан жасыл шөп бәйшешек жоқ бұрынғыдай жастар күлмес жүгірмес бала шулай қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп жапырағынан айрылған ағаш қорай біреу малма сапсиды салып иін салбыраңқы тартыпты жыртық киім енесіне ертіп шуда жібін жас қатындар жыртылған жамай дейін. оқушылар тапсырманы орындап болсаңыздар жауабын тексеріп көрейік өлеңдегі тірек сөздер сұр бұлт дымқыл тұман жастар күлмес қайыршы шал кемпір жыртық киім өлеңдегі негізгі ой абайдың күз өлеңі көшпелі елдің күзгі түрлігі. аспандағы сұр бұлт киіз үй жапырағы түскен ағаш қара суыққа тонып жүрген жас балалар кемпір шалдарды керемет суреттеген табиғат бейнесін көрсетеді жарайсыздар оқушылар тапсырманы дұрыс орындадыңыздар деген сенімдемін ал енді келесі тапсырмаға назар аударайық өлең бойынша сұрақтарға жауап беріңіз күзгі аспан жер беті қандай абай қураған ағашты неге теңеген өлеңде күзгі табиғат қалай өзгерген осы өлеңде айтылған түстер нені білдіреді оқушылар сіздерге ойлануға уақыт беріледі іске сәт өлең бойынша сұрақтарға жауап берсеңіздер жауабын тексеріп көрейік бұлт сұрланып түсі суық болады абай құнанбайұлы қураған ағашты түсі кеткен шал кемпірге теңейді өлеңде күн суытып айналаны дымқыл тұман басып ағаштардың жапырағы сарғайып жерге түсе бастайды абайдың күз өлеңінде сұр және сары түстер бейнеленген сұр түс күннің суытуын білдірсе сары түс сарғайған жапырақтарды бейнелейді жарайсыздар оқушылар тапсырманы дұрыс орындадыңыздар деген ойдамын сабағымызды жалғастырайық өлеңде берілген сөздердің синонимін табыңыз дымқыл қайыршы жыртық тапсырманы орындап болсаңыздар тексеріп көрейік дымқыл сулы ылғалды сызды қайыршы тіленші жыртық ескіріп тозған жырым жырым жарайсыздар оқушылар сөздердің синонимін дұрыс таптыңыздар деген ойдамын ал енді сабағымызды жалғастырайық өлең жолдарынан қазақ тіліндегі сөздерінің орын тәртібіне сай орналастырыңыз үлгі сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан түсі суық сұр бұлт аспанды қаптайды оқушылар тапсырманы орындауға уақыт беріледі жарайсыздар оқушылар тапсырманы орындап болсаңыздар жауабын тексеріп көрейік жауабы жапырағынан айырылған ағаш қурай ағаштар жапырағынан айырылып қурайды салбыраңқы тартыпты жыртық киім жыртық киім салбыраңқы тартылған жарайсыздар оқушылар тапсырманы дұрыс орындадыңыздар деген сенімдемін ал енді келесі тапсырмаға назар аударайық көп нүктенің орнына тиісті қосымшаны қойып өлең жолдарын жазыңыз тапсырманы орындауға сіздерге уақыт беріледі іске сәт оқушылар оқушылар көп нүктенің орнына тиісті қосымшаны қойып болсаңыздар жауабын тексеріп көрейік сұр болып түсі суық қаптайды аспан күз болып дымқыл тұман жерді басқан қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп жапырағынан айырылған ағаш қорай. жарайсыздар оқушылар көп нүктенің орнына қосымшаны дұрыс қойдыңыздар деген сенімдемін ал енді сабағымызды жалғастырайық өлең үзіндісінен сөз тіркестерін тауып жазыңыз сөйлем құрастырыңыз сұр болып түсі суық қаптайды аспан күз болып дымқыл жерді басқан білмеймін тойғаныма, тоңғаныма жыл қойнап, беғашқан, тай жарысқан өлең үзіндісінен сөз тіркестерін тауып сөйлем құрастырып болсаңыздар жауабын тексеріп көрейік өлеңдегі сөз тіркестері сұр бұлт дымқыл тұман күз болып оқушылар бұл сөз тіркестерімен төмендегідей сөйлемдер құрастыруға болады Жамбырдың алдында аспанда сұр бұлт қаптайды бүгін күн суытып даланы дымқыл тұман басты күз болып айнала алтын түске боялды жарайсыздар оқушылар тапсырманы дұрыс орындадыңыздар деген сенімдемін ал енді бүгінгі сабағымызды қорытындылайық бүгін сіз тірек сөздер жетекші сұрақтар мәтін тақырыбы арқылы негізгі ойды анықтадыңыз бүгінгі сабағымыз аяқталды сау болыңыздар